Сәлеметсіздер ме балалар? Қазақ тілі сабағына қош келдіңіздер. Бөлім атауы: жануарлар әлемі мен өсімдіктер дүниесі. Сабақтың тақырыбы: өсімдіктер әлемі. Сабақтың мақсаттары: мәтіндегі негізгі және қосымша ақпаратты түсіну, анықтау. Амоним, антоним, синонимдерді көркемдік ерекшеліктеріне сай қолдану. Ой түрткі: өсімдіктер әлемі деген күрделі сөз қандай мағына береді? Өсімдіктер әлемі деген балалар энциклопедиясымен таныссың ба? Ал сіздер пайдалы өсімдіктерді білесіздер ме? Олар несімен пайдалы? Тыңдалым. Бірінші тапсырма. Мәтінді мұқият тыңда. Не туралы? Бидай астық тұқымдасына жататын аса маңызды дәнді дақыл. Қазақстанда 6 түрі бар. Еділбай бидай, Польша бидайы, көже бидай, жұмсақ бидай, қатты бидай, көбен бидай өседі. Жабайы түрлері сирек кездеседі. Бидай біздің заманымызға дейінгі 6000-5000 жылдары ежелгі Грекияда өсіріле бастаған. Мысыр мен Қытайда біздің заманымыздан 4000 жыл бұрын бидайдан тағамдар жасаған. Адамдар бидайды тек тағам ретінде ғана емес, сонымен қатар емдік қасиеттері үшін де ерте заманнан бағалаған. Бидайдан ұн, ұнтақ жармасын жасайды. Ұннан нан, макарон, кондитерлік тағамдар өндіріледі. Кебектің қайнатпасы теріні жұмсартады. Бидайдың масағы флористикада гүл шоғырлары мен композицияларын безендіру үшін қолданылады. Мәтінді мұқият тыңдап болсақ, жазылым тапсырмасына көшейік. 4-ші тапсырма. Тыңдалым мәтінінен берілген сөздердің синонимін, антонимін тауып жаз. Дәрілік, әрлеу сөздерінің синонимін тап. Жиі, қатайту сөздерінің антонимін тап. Дұрыс орындалған тапсырмаға 2 балл. Айтылым. 2-ші тапсырма. Бидайдың адамдар үшін пайдасы қандай? Диаграмманы толтырып, нақты мысалдармен дәлелде. Тыңдалым мәтіні бойынша диаграмманы толтыру 3 балл. Дұрыс айтасыздар балалар. Бидайдың адамдар үшін пайдасы өте зор екен. Тағам ретінде пайдаланамыз. Күнделікті тұтынатын азық. Дәрумендерге бай, адам ағзасына қажетті дәрумендер өте көп кездеседі екен бидайда. Кебектің қайнатпасы теріні жұмсартады екен, яғни емдік салада да өзінің пайдасын тигізеді екен. Оған қоса, флористикада да гүл шоғырын безендіруге, түрлі композициялық бейнелер жасауға пайдаланады екенбіз. Оқылым. 3-ші тапсырма. Мәтінді оқы. Бір-біріңе сұрақтар қойып, мәтіннің мазмұнын талдаңдар. Алтай ботаника бағы 1935 жылы Шығыс Қазақстан облысы Лениногор қаласында құрылған. Ауданы 176 гектар. Теңіз деңгейінен 760-860 метр биіктікте тау етегінде орналасқан. Оның 50 гектардан астам жері табиғи қорық ретінде сақталған. Ондағы өсімдіктердің
4000-ға жуық түрінің 2000-і жергілікті флораға жатады. Соның ішінде ағаш пен бұталардың 500-ден астам түрі, қылқан жапырақтылардың 47, раушан гүлдердің 90, зеректің 17, ал жеміс-жидек өсімдіктерінің 10-ға жуық, гүлді және дәрі-дәрмек өсімдіктерінің 1000-нан астам түрі өседі. Алтай ботаника бағы өндірістік орталықтарды көгалдандыру үшін ағаш бұталардың 100-ден астам түрін, жеміс-жидек өсімдіктерінің 10-даған сортын, малға жем-шөптік өсімдіктердің 25 түрін, бал шырынды өсімдіктің 34 түрін халық шаруашылығына пайдалануға енгізді. Сондай-ақ Алтай ботаника бағы табиғатты қорғау бағытында Шығыс Қазақстанда сирек кездесетін өсімдік түрлерін зерттеу жұмысын жүргізеді. Қазақстанның қызыл кітабын құрастыруда да үлкен үлес қосып келеді. Айтылым. 5-ші тапсырма. Ботаника бағының ел үшін маңызы мен болашағы туралы өз пікіріңді дәлелде. 1-ші сөйлем. Менің ойымша. 2-ші сөйлем. Себебі мен оны деп түсіндіремін. 3-ші сөйлем. Мен деген фактілер мен мысалдармен дәлелдей аламын. Соңғы сөйлем. Осыған байланысты мен деген шешімге келдім. Өз пікіріңді дәлелде. 3 балл.